Барлықтарыңа сәлем достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен Пранкер Аю. Достар, менің жаңа видеома қош келдіңдер. Бүгінгі видеода біз Машаға говорящий Бен болып, достар, я барлықтарың білетін, қазір хит болып жатыр ғой. В общем, солай пранк жасайтын боламыз. Тағы да менің екінші пранкым, достар, мен мысық болып, Томды білесіңдер ғой, ол игра бар ғой, солай. Сол мысық болып пранк жасайтын боламын, достар. Өте қызық болады видео. Видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Тағы да дәл қазір видео басталмай жатып, достар, давайте мені 2000 подписчикке жеткізіп тастайықшы. Уже бізде 2000 подписчикке жақындап қалдық. Тағы да видеоға лайктарыңды басып, комментарияға тағы да қандай пранктар түсірейін, міндетті түрде жазып кетіңдер. Қазір мен көп созбай Машаға баратын боламын. Маша үйінде қазір. Достар, в общем, қазір Машаның реакциясын көретін боласыңдар ғой. Қызық болайын деп тұр, достар. Так, мен Машаға барамын. Так, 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 так. Маша үйінде. Я Маша үйінде. Так. В общем, достар, қазір енді, достар, мен тағы да Том болып пранк жасайтын боламын. Өте қызық болды. Қазір хит болып жатқан сол игралар, білесіңдер ғой барлықтары. Говорящий Бен дейтін, Том, кәдімгідей сұрақ берсең, соған жауап қайтарады. О, салам, қалайсың? Аю, қалайсың? Қайдағы аю, көзіңді ашсаң, мен аюға ұқсап тұрмын ба саған, топас? А, ит қалайсың? Қайда, в смысле ит, ей, в смысле ит? В прямом смысле ит, сен не деп тұрсың, құрсын, мындай кіші сен. Мен танымайсың ба не? Танымаймын сен. Дұрыстап қарашы. Танып тұрсың ба мені? Я, есіме түсті. Бен, сен қазір салсың ғой. Ой, топас. Бен, прям. Басың, басың. Не? Сен ауылға қашан келдің? Бүгін келдім мен дейтін. Че-то мен танымай қалдым. Үйіңе кірейікші, құрсын, кәдімгідей дала дейтін погода құрсын, кәдімгідей қуып жатыр. Бірдеңе бар ма, тамағың бар ма, жейтін тамақ берші, құрсын, қарным ашып кетті мен. Че там, қалайсың? Өзің енді түсінбедім, өзің топас, ей, топас. Басыңа бұрым қазір, ей, шекпас. Не істеп тұрсың сен бір жерге қарап? Жарайды, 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 қалжыңдадым, қалжыңдадым. Мен звездам, мен ұрмасын, мен охранниктермен келіп басыңа. Не, не, не? Не әңгіме, не әңгіме айтқың келіп тұрсың, не? Сен андай сұрақтарға жауап бересің ғой. Иә, жоқ. Не дейін, не айтқың келіп тұрсың, бір сұрақ берейін деп тұрсың маған. Кетші бар, кетші бар, маған сұрақ берме өзім. Қарным ашып тұр, маған тамақ бер, жарайды, мен сосын потом ойланып көремін. Иә, маған тамақ берші, құрсын. Тамағың бар ма? Бірдеңе бар ма үйіңде жейтін, құрсын? Кәдімгідей ештеңе жоқ сияқты ғой. Қайда ұйықтайсың өзің, ұйықтайтын жер? О, от души рахмет. Мә саған. Сен үйің кәдімгідей не істеп қалды, қарашы. Жақтағы күштердің бәрі түсіп қалды. Білмеймін кім істеген, өзің істеген сияқтысың ғой, топас. Ей, мен жалпы мен танисың ғой да? Жоқ, танымаймын. Сен аю дейтін кәдімгідей сен аюды үйіңе келген кезде сен аюды үйіңе кіргізбей қойыпсың ғой, жынды. Топас, басың жасамайды деген сен. Мә, үйің күшті ғой. Менің үйім емес қой, сенің үйің ғой, конечно. Қуасың ба? Өзім танымай болдым ғой. Сол мен жаңа маған сұрақ берейін деп жатыр менің бірдеңе да? Білмеймін. А, иә. Кім? Бен. Че там? Сен Бен болғанда да жай Бен емессің ғой, иә? Андай звездасың ғой сен. Біліп тұрсың ғой, неғып сөйлеп тұрсың? Мә, осындай Бен, топас. тауып ал. Ол сұрақ емес қой, тауып ал деген, задание ғой. Топас, топас Тауып екен. алсаң. Не істеймін сосын? Тауып алсаң, мен саған күшті сұрақ қоямын. Сұрағың күшті болу не керек маған, бәрібір жауап беруім керек қой. Тауып алсаң? Тұра тұрсай, кішкене сабыр сақтасай. Ой, чио. Ой, чио, ит дейтін мұрнымен иіскеп иіскеп тауып алу керек қой. Прямом смысле мұрнымен иіскеп. Мен жүрсің ғой, мен міне таптым. Ойбай, мен өзім шықпадым. Кетші бір қылмай таптым. Давай сұрағыңды бер маған. Пранкер аю маған қашан пранк қоюды тоқтатады? Пранк қоюды тоқтатады? Пранк жасауды тоқтата ма или? Қашан Ой, тоқтат. Пранк жасадым. No. No. Yes. Не болды? Екінші этаждамын. Топас. Сонымен, сен мені көрерменсің ба, мені қарайсың ба? Е, мал қалай ол тоқтатпайды, а? Не қалай, ей, кім мал, ей, мында келші Не ка. малсың, е? Басың біт істеймін ка. Сосын сен маған біт істе, мен аюға айтып берейін, сен көтіңді болады. Айта айта сол. Аюыңмен қосып. Екеуіңді қосып ұрайын деп тұрмын мен сендерді. Аю. Мен аюдан, Аю! мен аюдан қорқады дейсің ба? Я аю! Мен аюдан қорқады дейсің ба? Ойбай, қашан құрсын аю деп өтірік болса не істейсің да? Сосын мен қазір менің аю екенімді білсе жынданатын сияқты. Аю! Че там, ей, қалайсың? Мені танып тұрсың ба? Басыңа скобойлықпен бір ұрайын ба? Басыңа кроватьпен бір ұрайын ба? Мен аюмын ғой. Бас. Басыңды көзбен кесіп алайын ба? Мен аюмын. Е, сен ана том дей ма, дом дей ма, қандай Ей, мен аюмын, пранкер аюмын. Саған пранк жасадым. Қайтадан пранк жасадым саған. Ма, мяу ма, қандай? Аты қандай? Мысық па? Қайда ол? Білмеймін оның қайда жүргенін. Мас болып кеше ұйықтап отқан. Ей, че там? Ішкенсіңдер ғой сендер, а? Мен танып тұрсың ба? Мен пранкер аюмын, топас. Сен қайтадан маған алдандың ғой, пранк. Прачка береді. Топас, топас, Маша топас. Достар, келесі Том болып жасаған пранк осы видеоға 400 лайк жинасаңдар шығады. Сендерден 400 лайк күтемін.